гүлім деп ұлдарыңыздың мәртебесі биіктеп бақ басына қонсын бүгін еткенде. Ендеше асылдан орамал таққан, ұл өсірген ақ жаулықты анадан тамаша көшіміздің керуені болсын. Қазақта тамаша сөз бар. Әйел бақыт, әйеліне әйел нұр, жақсылықтың қасындылығы әйел жүр. Әйел деген отбасының тамыры, әйел деген махаббаттың тәңірі. Әйел деген айдың сөнбес жарығы, әйел сәуле, әйел күннің шуағы, әйелдерден данышмандар туады, әйелдер жанға сая болмайды, әйелдер ошақ отты жанбайды. Әйел сезім, әйел деген гүл жібіп, қос құдағисыз жерде болмас тіршілік дейді. Ендеше құдағиға, ұл өсірген құдағиға бір қосып қошемет деп қойыңыз. Ана сенің бір талаппақ шашында. Тамада інімізге көптен көп рахмет айтамыз. Осы тамада кісілер бізді мақтап, гүлдендіріп, жанымызда жағатын әңгімесін айтып, өлеңін айтып бергенде шынымен сондаймын деп мәз болып қаламыз ғой. Рахмет тамадан. Мінекей байқап тұрған шығарсыздар, даусым қарлығып, қуанып, ұйықтамай,